Армала Шырты эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мейрамгүл Салқынбаева. Алда көретіндеріңіз. Қарағанды іргесінде тұрған Қараөзек стансасы 3 жылдан бері суға жармай отыр. Әкімдіктен көмек сұраған халық жанайқайын арнамыз арқылы жеткізді. Қазақстанда қоғамдық орындарда кальян мен электронды шылымдарды шегуге тыйым салынуы мүмкін. Жұлдызы ерте сөнген Саттар Ерубаевтың туғанына 105 жыл. Нөмірі бірінші жас өспірімдер кітапханасының филиалында жазушыны еске алу шарасы ұйымдастырылды. Қарағанды іргесінде тұрса да ауыз суға жармай отыр. Қараөзек стансасы маңындағы үйлер 3 жылдан бері суға зәру. Күнделікті тұтынғанға және шаруашылыққа тіршілік көзін жалғыз құдықтан алуға мәжбір. Ашынған халық шағымын айтып, әкімдіктен бастап талай есікті тоздырғандарын айтады. Нәтижесінде сөзін тыңдар адам таппаған жұрт біздің арнаға хабарласып көмек сұрады. Мы эту воду не видим, мы летом кружкой набираем или ходим, нет, вот где пожарная вода, Не кірлерін жуалмай, не құмарғанып, асуын шалмай жүрген Қараөзек стансасы тұрғындарының шыдамы таусылып, осылайша наразылық білдіруге шықты. Үш жылдан бері тіршілік нәріне қол жеткізе алмай дал. Оның себебі құбырдың тозығы жетіп, бірнеше жерден жарылған. Өткен жылдың қазан айында атқамінерлер арнайы техникамен құбыр берген көрінеді. Алайда тұрғындарын айтуынша, жергілікті су жүйесіне жауапты тұлға жұмысқа атүсті қарап, мәселені соңына дейін жеткізбеген. Вот ему дали башню, он должен отвечать за водопровод. Су шығаратын құдықты жалғалып отыр. Енді ол құбырға болсын, суға болсын жауапты тұлға ғой. Бізге су құбырын орнатып бергеннен көрі өшіріп тастаған ыңғайлы. Жерді қазып, құбырларды орнатуға басын ауыртқысы келмейді. Мұндағы кезгелген еге бас сұқсаңыз, бос бөтелкелерден көз сүрінеді. Ал кір жуғыш машина, су жылытатын құралдар сияқты тұрмыстық техниканы қолданыстан шыққалы қашан. Бұл жағдайға көнген тұрғындар басына түскен ауыртпалықты өз бетінше шешіп жүр. Бірі суды дүкеннен сатып алса, өзгесі құдықтан алып ішеді. Тіпті судың жоқтығына қарамастан, оның ақысын үнемі төлейміз дейді. Бір адам басына 375 теңге алынады. Платим налоги, такие же, как городские жители. Бізде қала тұрғындары сияқты салық төлеп отырмыз, бірақ не үшін екені белгісіз. Ақшамды қайтарсын. Бізге келген кезде ешкім ештеңе істегілер келмейді. Сонда қай жеріміз кем, айтыңыздаршы? Бар тілегіміз ақша бөлініп, су орнатып берсін. Ал тұрғындардың мензеп отырған қызмет көрсетушінің айтар өз уәжі бар. Владимир Лаш жергілікті су жүйесін өз жауапкершілігіне алған. Бүгінде құбырлардың тозығы жеткен, ал оны ауыстыру үшін тұрғындар ақша жинаулар тиіс дейді кәсіпкер. Сөз сонда бұл жұмыстан бас тартатынын да жеткізді. Хозяйка отказалась, отказную написала вообще. Қожайынның өзі бұл істен бас тартты. Енді меніңге қатысым жоқ. Тұрғындарға айттым, қаламен келісімге келмесеңдер, сусыз қаласыңдар деп. Құбырлардың тозығы әбден жеткен. Оны ауыстыру үшін ақша жинау керек. Ал тұрғындардан ақша жинау мүмкін емес. Сондықтан да бас тарттым. Елді мекендегі ауыз су мәселесін дәл қазір түбегейлі шешу мүмкін емес сынайлы. Ал судың зардамын тартқан халық енді елбасыға хат жазамыз деп отыр. Айжырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 26 қаңтардан бастап Астана Теміртау бағытындағы көлік жолы ақылы болады. Төлемақы алу жүйесінің іске қосылуы, жолдардың сапасын жақсарту, апаттық жағдайлардың алдын алу мен логистикалық дәліздерді жетілдіруді көздейді. Тарифтік жоспар бойынша алдын ала төлем арқылы есептесу екесе арзанға түспек. Мәселен, жеңіл көлік үшін қолма-қол ақшамен 400 теңге төлеуге тура келсе, алдын-ала төлем арқылы 200 теңге ғана болмақ. Ең қымбат тариф 15 тоннадан артық жүк таситын көліктер үшін бекітілген. Оларға автобан арқылы қатынау құны 3350 теңге. Айта кететін жайт, ақылы жол учаскелерін қамтитын аудан тұрғындары 1000 теңгеге бір жылдық абонемент сатып алып, еркін қатынай алады. Бұдан бөлек еліміздегі Алматы-Қапшағай және Алматы-Хоргос бағыттары дағы көлік жолдары да ақылы жүйе арқылы жұмыс істей бастайды.
Қазақстанда қоғамдық орындарда кальян мен электронды шылымдарды шегуге тыйым салынуы мүмкін. Қоғамдық белсенділер денсаулық сақтау министрлігіне осындай ұсыныс жасап бастама көтерген. Бүгінгі жастардың ермегіне айналған жазықсыз көңіл көтерудің зияны мен салдары қандай? Толығырақ тілші материалында. Қазіргі таңда көпшілік ортада кальян мен электронды шылымдарды шегу үрдісі жиі байқалады. Жастардың сүйікті ермегіне айналған бұл дағдының зияны жайлы үкімет үйінде де сөз болды. Қоғам белсенділері тілге тиек еткен мәселенің төркіні денсаулық сақтау министрлігінің халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы жаңа кодекс нормаларын жобалаудан шығып отыр. Жоспарланған құжатқа сәйкес улы түтін бөлетін заттарды қоғамдық орталарда қолдануға, оқу орындарының маңында сатуға, аумағы 100 шаршы метрден кем сауда ошақтарында саудалауға тыйым салынуы керек. Түрлі химиялық қосындылардың денсаулыққа зиян келтіретінін облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандары да растап отыр. Кальянның құрамына келетін болсақ, ол көптеген және әлі де дұрыс анықталмаған никотиндерінен құрамында келеді. Бұның барлығы заттары, яғни ешқандай да сертификация өтпеген заттар болып келеді. Біздің яғни елімізде кальянды шегуге, яғни рұқсатнама беруге қажеті жоқ деп есептейміз. Оны керісінше, яғни тыйым салу керек деп ойлаймыз. Мамандардың айтуынша, кальян және электронды шылымдарды шегу әдеті қарапайым герпестен бастап, гепатит Б, өкпе қабынулары мен ең соңында қауіпті ісікке дейін алып келуі мүмкін. Шектен тыс қолданған жағдайда бас айналу, жүрек айну, әлсіздік сынды алғашқы белгілері байқалады. Табак өнімдеріне түбегейлі қарсы мамандар кальянды бір рет шегу процесі темекіні 60-100 рет пайдаланғанмен бірдей дейді. Сондықтан мұндай зиянды ермектерді қоғамдық орындардың шектеу ұсынысы өзекті. Аталмыш бастамаға қарағандылықтарда оң көзқарас білдіруде. Мен өзім вообще оны ұнатпаймын, и басқа адамдарға да зардабым тигізеді ол адамдар. Исінен қазіргі жас балалар соған тәменденіп жатыр. Сол бір қызық оларға, ол үшін анау шығып жатқан түтіннің қызық оларға. Сол қарсымын мен. Тие, тиім салу керек негізі. Өзіңіз кальян шегесіз бе? Жоқ, вообще көрген емеспін. Жақсы жоқ қой кальян. Улы ғой, неше түрлі бәле бар оның ішінде. Кальян дұрыс негіз. Зиян ғой. Өкпеге зиян бар, денсаулығын құрайды. Енді қазір 21 ғасыр адамдар әртүрлі өз ойлары бар, өз пікірі бар. Біреуге ұнайды, біреуге ұнамайды. Мен екі жақты да ұстаймын, сол. Денсаулыққа кері әсер келтіретін түтінді өнімдерді арнайы жерлерде қолдану үшін ең әуелі бөлмелерді желдету жүйесін зерттеген маңызды, дейді мамандар. Сол себепті бұл мақсатты жүзеге асыру әлі біраз уақытты талап ететіні белгілі болып отыр. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биылғы жылы мемлекеттік қызметке қабылдау, іріктеу жүргізу тәртібіне өзгерістер енгізілді. Атап айтқанда тестілеу барысында үміткердің жауап беруде шынайылығын анықтайтын сұрақтар қамтылады. Ал тест тапсырушы қойылған сұрақтарға шынайы жауап бере алмаса, конкурсқа қатысу мүмкіндігі шектеледі. Үміткер осы тестілеуді бір айдан соң қайта тапсыруға құқылы. Мемлекеттік қызметке қабылдануда үміткерлер тестілеу тапсырып, конкурстардан өтеді. Конкурс жалпы және ішкі болып, екіге бөлінеді. Конкурстан өту тәртібі заңнаманы білу және жеке құзыреттерін бағалау бойынша тестілеуден өту. Сондай-ақ комиссия мүшелерімен әңгімелесу сияқты үш кезеңнен тұрады. Жеке құзыреттерін бағалау бойынша тестілеуде көшбасшылық, креативтілік сияқты 13 талап бекітілген. Сондай-ақ растық деңгейін анықтауға арналған сұрақтар қамтылған. Үміткер осы тестілеуден өту үшін растық деңгейі бойынша кем дегенде 50%-на жауап беру қажет. С прошлого года в процедуру проведения тестирования были внесены изменения. Биылдан бастап тест қабылдау ережесіне өзгерістер енгізіліп отыр. Кандидат жеке құзыреттерін бағалау бойынша тестке шынайы жауап бере алмаса, оның балы төмен болады. Яғни тест нәтижесі 50%-дан төмен болса, ол адам мемлекеттік қызметке қабылданбайды. Мемлекеттік қызметкерлерді іріктеудегі тағы бір өзгеріс, ішкі конкурстарға қатысатын қызметкер құжаттарын электронды түрде ұсынуы тиіс. Оның себебі қағазбастылықтан арылу мақсаты көзделген. Сондай-ақ жалпы конкурстарға қатысатын азаматтарға қағаз жүзіндегі сертификаттарды тапсырудың да қажеті жоқ. Азаматтардың тестілеуден өткендігі жөніндегі ақпарат е-қызмет жүйесінде сақталады. Конкурс өткізетін мемлекеттік орган тиісті құжаттарды е-қызмет жүйесіне кіріп, қорытындыларды өздігімен тексере алады. Демек, бір уақытта бірнеше конкурсқа қатысқан азаматтарға құжаттарын нотариалдық растау үшін шығындану қажет емес. Мен мына өзімнің иінім арқылы осы жүйеге кірем.
осы жүйеде мына процессор деген вкладка бар, осыны ішіне кірем. Мына жерде бүкіл осы е-қызмет жүйесі арқылы қандай іс-шараларды атқаруға болады. Осы самообслуживаниеге кірем. Осы сертификаттарды алу үшін бұрын біздің агенттік қаншама шығындар жұмсайтын еді осы сертификаттарды сатып алуға. Және де, мысалға, мен үміткер ретінде бірнеше жерге конкурсқа қатысу үшін бір мемлекеттік органға жаңағы сертификаттың төл нұсқасын тапсырсам, ал екінші жерге құжаттарымды тапсыру үшін жаңағы сертификатты мен нотариалды түрде растап, содан кейін барып екінші жерге соны тапсыруым керек еді. Осындай шығын мәселесін, оптимизациялау мәселесін, шығын мәселесін жою мақсатында осындай осы мемлекеттік қызмет түрін автоматтандыруға айналдырып отырмыз. Мемлекеттік қызметте ең бастысы ашықтықты қалыптастыру қажет. Осы ашықтық тиісті деңгейде қалыптасса, ешқандай келеңсіздікке жол берілмейді. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жұлдызы ерте сөнген Саттар Ерубаевтың туғанына 105 жыл. Айтулы датаға орай нөмірі 1-ші жасөспірімдер кітапханасының филиалында жазушыны еске алу шарасы ұйымдастырылды. Облыстың дарындылары қатысқан рухани кештің ерекшелігі жайлы тілшіміз тарқатады. Есігін айқара ашқан кітапхана дәлізінен Саттар Ерубаевтың кітаптары бірден көзге түседі. Жазушының өмірінен сыр шертетін суреттер де аз емес. Әдеби азыққа ие болу үшін келген оқушылар ең әуелі ерен тұлғаның өмірбаянымен танысып өтті. Автордың шығармаларын сүйіп оқитын жас таланттар мұндай шараға қатысқандарына қуанышты екендерін айтады. Ол кісінің біз менің құрдастарым атты шығармасын сүйіп оқимыз және ол кісіні белгілі ақын жазушы ретінде, шығарма жазушы ретінде біз бәріміз мақтан тұтамыз, ешқашанда Саттар Ерубаев атамызды ұмытпаймыз. Өзін қарағандылық жазушымын деп есептейтін ардақты азамат азғана ғұмырында өңірімізге зор септігін тигізіп кетті. Оның жұмысшы халық жайлы жазған «Үш шахтер туралы баллада», «Меруерт алқа балладалары» және «Менің құрдастарым» романы әлі күнге дейін құндылықтарын жоғалтқан жоқ, дейді шара ұйымдастырушылары. Осы әдеби қонақ жайымыздың негізі мақсаты бұл жаңағы өсіп атқан жас ұрпақты Саттар Ерубаевтың өмірі мен шығармашылығы жайында баяндап, сонымен қатар жас ұрпаққа өзінің отанын, елін, жерін сүюге насихаттау болып келеді. Мұндай сипаттағы шаралар ең әуелі оқушылардың бойындағы патриоттық сезімді арттыру мақсатында ұйымдастырылады. Халқына еңбегі сіңген тұлғаларды мысал ретінде келтіре отырып, ұлттық рух пен туған жерге деген сүйіспеншілікті еселеуге зор септігін тигізеді. Осынау тұжырымдаманы Қарағанды облысының белгілі жазушысы Мұхаметқали Баймұханов ағамыз да растап отыр. Қарағандыға адал қызмет еткен Саттар Ерубаевты дәріптей отырып, балаларды өлке тарихымен де таныстыру мүмкіндігіне ие боламыз, дейді ол. Бұл кісі туралы қайда болса да кездесу өтіп жатса нұр үстіне нұр. Өйткені аса талантты адам болған, небәрі 23 жасында қайтыс болған. Мұны тек қана әлемдегі осындай керемет жазушылардың қайсымен теңестіруді білмеймін. Мысалы Лермонтовта бұдан үлкен жасында болған, Пушкинді үлкен жасында, 23 жасында қаншама дүние жасап кеткен. Әдеби кештің кульминациясы ретінде кітапхана қызметкерлері оқушылар назарына тағылымды слайд ұсынды. Облысымыздың 85 жылдығы қарсаңында осындай маңызды шаралар әлі көп болады деп күтілуде. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық бейнелеу өнері музейінде мектеп оқушыларына арналған «Ұлы даланың жеті қыры» тақырыбында сабақ өтті. Тағылымды шараны музей ұжымы Қарағанды қаласының 85 жылдығына орай ұйымдастырып отыр. Сабақ барысында балалар арнайы көрме жұмыстарымен де танысты. Нөмірі 25-ші мектептің оқушылары тарих сабағын облыстық бейнелі өнері музейінде өткізді. Бағдарлама ұлт тарихындағы уақыт пен кеңістік, тарихи сананы жаңғырту бөлімдерінен тұрды. Музей қызметкерлері оқушыларға атқа міну мәдениеті, ан стилі мен алтын адам жайында түсіндірді. Сондай-ақ Ұлы Жібек жолы жөнінде де мағлұмат айтылды.
Мен бүгін бұрынғы заманда өмір сүрген ата-бабаларымыз жайында және атқамыну стилі туралы білдім. Сондай-ақ көрмеде қаламызның бұрынғы нысандарын көрдім. Музейде өткен сабақ қатты ұнады. Бұдан бөлек музей қабырғасына Нұркен Әбдіровтың 100 жылдығы, қазақ халқының материалдық мәдениеті және ұлы даланың ұлы тұлғалары тақырыптарында сабақтар жүргізіледі. Бұндай игі шараның өткізілуі жас буынды ұлттық тәрбиемен сусындатып, қызығушылықтарын оятады, дейді музей қызметкерлері. Басты мақсаты біздің рухани болсын, материалдық мәдениетімізді өскелең ұрпаққа музей арқылы, яғни көзімен көріп, қолмен ұстап, арқылы таныстыру болып табылады. Сондай-ақ сүйікті қалам Қарағандатты көрме ұйымдастырылды. Экспозицияда қаланың даму тарихы, графика, портреттер мен пейзаж жанрындағы 60-қа жуық туындылар қойылған. Көрме ақпан айының 10-шы жұлдызына дейін жалғасын табады. Айжырқын Сисен, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қала мектептерінің арасында қысқы президенттік көп сайыс ұйымдастырылуда. Спортшылар шаңғы тебу, нысана көздеу, гимнастикадан жарыспақ. Шараның негізгі мақсаты салауатты өмір салтын қалыптастыру. Айжан Абеуова 44-ші мектепте 9-ші сынып оқиды. Айжан жас кезінен спорттық шаралармен айналысады. Бұған дейін де жүгіруге қатысқан, жарысқа сынып оқушылармен бірге келген, енді жеңістен де үмітті. Мен осы жерге 1-ші орын алуға келдім. Бұл осы шараға қатысу үшін біз бір апта бойы дайындалдық. Не аттық, шаңғы мен катерлендік. Оған дейін де мен қаншама шараларға қатысып жүрдім, жарыстарға бүкіліне қатысып жүрдім. Сайыс 2 күнге созылады, онда 2002-2005 жыл аралығындағы ер және қыз балалар қатысады. Бірінші күні нысана көздеу және гимнастикадан, екінші күні шаңғы тебуден жарыспақ. Нысана көздеуде ара қашықтық 10 метр, шаңғы тебуде 3-5 шақырым шамасында. Бұл жолы жарыста 10 команда сайысады. Биыл бірінші рет келіп тұрмын осы неге, осындай жарысқа оқушылар бірінші рет келіп тұрмын. Дайындығы жақсы, жылда қатысып жүрген оқушылар ғой. Болған облыстан бірінші орын алған. Қысқы президент көп сайысы жылдағы дәстүрге айналған. Жарыс соңында жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталады. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Қарағанды телеарнасының тілшілері жасаған ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, демалыстарыңыз сәтті болсын.